Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Тәуелсіздік мерекесі қарсанда 65 отбасы қоныс тойын тойлады. Бұл жайында сәлден сонымен Айжарқын Сисен айтып беремін. Елімнің еркіндігі тәуелсіздік атты мерекелік шарада бірнеше қарағандылық азамат түрлі марапаттарға ие болды. Марапат иелерін теміржолшылар мәдениет сарайында шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров құттықтады. Теміртаудағы тұңғыш президент мұражайына елбасының қызметтік көлігі жеткізілді. Mercedes-Benz S600 темір тұлпарын Нұрсұлтан Назарбаев 2005 жылдан бастап пайдаланған. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында қарағандылық тұрғындар қуанышқа кенелді. Тұрғын үй кезегінде тұрған 65 отбасы баспаналы болды. Пәтерлерді нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында берілді. Қоныс тойға облыс әкімі Ерлан Қошанов арнайы қатысып, пәтер кілттерін табыстады. Новый квартир и громко аплодируем. Құттықтаймыз. 2010 жылдан бері үйдің кезегінде тұрған Айман Болшыкенова да жаңа баспанаға қоныстанды. Бұған дейін пәтер жалдап келген отбасы енді екі бөлмелі пәтерге ие болды. Көп жылдан бері күткен отанасы жаңа баспана құтты қоныс болады деп сенеді. Енді біз міне 8 жыл госпрограммамен очередьте тұрдым. Бүгін мінекей өзіміздің Қазақстан тәуелсіздік мерекесі қарсаңында үй беріп жатыр. Өте қуаныштымыз, рахметіміз шексіз. Міне бұйырса жаңа үйге мерекеде кіріп, жаңа жылды міне бұйырса бөпеміз де келеді. Сол бөпемізді алып келеміз осы үйге. Енді алғысымыз шексіз. Кезекте тұрған 65 қарағандылық отбасы салтанатты түрде пәтер кілтін еленді. Мемлекеттік бағдарламаны Қазақстан ипотекалық компаниясы мен Бәйтерек акционерлік қоғамы жүзеге асырды. Облыста осы жылы ғана 3,000-нан астам пәтер салынды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2,5 есеге көп. Сондай қазіргі уақытта Майқұдықта 130 пәтерлік тұрғын үй құрылысы жүргізіліп жатыр. Аймақ басшысы жаңа баспанаға ие болған отбасыларды қуаныштарымен құттықтады. Бүгінгі күннің өзінде осы мерекенің алдында біздің облысымызда 300 отбасы өзінің міне баспанасын алып жатыр бүгінгі күні. Ал облыс бойынша жыл бойына 3,500 адамға біз жаңа пәтер беріп жатырмыз. Бұл былтырғы жылға қарағанда 2,5 есеге көп. Келесі жылы бұдан да ұлғайтамыз ба деген ойымыз бар. Міне бұның бәрі ненің арқасында болып жатыр десе, бұл біріншіден елбасымыздың бастамасымен жасалған қазір іске асырылып жатқан үлкен бағдарламалар. Баспана алу деген әрине ол үлкен, әр адам үшін бақыт, қуаныш, арман. Біз бәрімізді басымыздан өткен жағдай, сондықтан да бүгін баспана алып жатсыздар. Сол қуаныштарыңыз құтты болсын. Халық игілігіне берілген жаңа пәтер Майқұдықтағы 12-ші ықшам ауданында орналасқан. Жалға алу мерзімі 20 жыл. Тұрғындардың мүмкіндігі болса, ертерек төлеп тастауға да болады. Бұл үйдің 1 шаршы метрі 765 теңге. Пәтерлер көп балалы және мүгедек баласы бар немесе толық емес отбасыларға беріледі. Оған қоса мүмкіндік шектеулі жандар, оралмандар, әскери қызметкерлер мен мемлекеттік қызметкерлер де бар. Айжарқын Сисен, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар жаппай Қазақстанның тәуелсіздік күнін атап өтуде. Кеншілер мәдениет сарайында салтанатты шара ұйымдастырылып, аймағымыздың дамуына өз үлестерін қосқан бірқатар азаматтар марапатқа ие болды. Қарағандының кеншілер мәдениет сарайында ине шаншыр жер жоқ азаттықтың 27 жылын атап өтуге жүздеген адам жиналды. Тәуелсіздік мерекесімен құттықтаған өңір басшысы Ерлан Қошанов Қазақстанның жетістіктеріне тоқталды. Өз сөзінде аймақ басшысы еліміздің болашағы жастардың қолында екендігін ерекше атап өтті. Азаттыққа деген аңсарлық, өмірге деген құштарлық қазақты тәуелсіздікке жеткізді. Мен жақын 50 жылда Қазақстан Сингапурдың Оңтүстік Кореяның экономикалық ғажабына жете алатынына сенемін деген еді. Өңірдің дамуына үлес қосқан азаматтарды тәуелсіздік мерекесінде ұлықтау дәстүрге айналған. Биылғы жылы бұл құрметке бірден 49 адам ілікті. Оның ішінде еңбегі еленгендер президент атынан барыс, парасат сияқты ордендермен марапатталды. Осының бәрі тәуелсіздік атты елбасымыздың арқасында, соның бағдарламасын іске кіргізіп атқан азаматтардың арқасында еліміз көркейе берсін, берекеміз құтты болсын.
Салтанатты шара мерекелік концертке оласты. Мұнда танымал артистер патриоттық әннен шашу шашты. Мирамгүл Салқымбаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімнің еркіндігі тәуелсіздігі атты мерекелік шарада бірнеше қарағандылық азамат түрлі марапаттауға ие болды. Оның ішінде екі адам Қарағанды қаласының құрметті азаматы атағын алды. Марапат иелерін теміржолшылар мәдениет сарайында шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров құттықтады. Теміржолшылар мәдениет сарайында құрметті қонақтарды оркестр ойнап қарсы алды. Бұл мерекелік шара тәуелсіздік күніне арналған. Қазіргі таңда мемлекетіміздің тұрақтылығын сақтап, бірнеше ұлт ынтымақпен өмір сүріп жатыр. Қарағанды қаласының халқы да тату-тәтті ғұмыр кешіп, ел игілігіне қызмет атқаруда. Сол ұлттардың бәрі де тәуелсіздігімізді жоғары бағалайды және еліміздің жарқын болашағына сенеді. Еліміздің басты мерекесінде шаһар тұрғындарын қала әкімі құттықтап, атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде баяндап берді. Еліміздің тарихында, халқымыздың тағдырында алатын орны ерекше. Тәуелсіздік Евразияның үлкен даласында алып мемлекет құрылды. Ата-бабаларымыз армандаған, аға ұрпақ жақындықтан, замандастарымыз шындықта айналдырған қасиетті ұғым. Еліміздің өсіп өркендеуіне өз үлесін қосып келе жатқан жүзден астам ұлт өкілдері үшін тәуелсіздіктен артық қасиетте де қымбат ештеңе жоқ. Мейрам барысында елімізге еңбек сіңген бірнеше қарағандылық дарын сыйлығын иеленіп, Астананың 20 жылдық мерекелік медальмен мадақтама қағаздарымен марапатталды. Марапат иелері түрлі салада еңбек етіп, мемлекетіміздің дамуына үлес қосып жүрген жандар. Оның ішінде Серікжан Жакент пен Изат Ешкеев Қарағанды қаласының құрметті атағын иеленді. Серікжан Жакент машина жасау өнеркәсібінде 50 жылдай жұмыс істеп, Қазгормас сияқты үлкен кәсіпорынды басқарған. Еңбек ардагер 70-ке жуықтап, зейнетке шықса да еңбек жолын үзген жоқ. Жасынан болаттай шыңдаған ақсақал әлі де тың. Өз саласында қызмет жасап, мол тәжірибесімен жастар тәрбиелеуде. Қызметті бастағанда мен ең бірінші мастерден бастағам, содан өсіп-өсіп ақырында директор болдым, президент болдым Қазгормастың. Көп сондай салада көп жұмыс істедім. Тәуелсіздік мерекесінде көп алға көп мақсаттар қойымыз, олдың біразын қой алып жатырмыз. Енді қазір айтып жатыр ғой, екінші 5 жылдық индустриалдық құтып соған жеткізсін. Тәуелсіздікке жету үшін бабаларымыз елін қорғап жанын қиса, 90-шылар отаршыл империя Кеңес одағының ыдырауына алғаш ықпал жасаған. Енді бүгінде сол арыстардың арқасында мерекелік шара атап өтіліп жатыр. Ал мәдениет үйіндегі мерекелік шара соңында концерттік бағдарламаға ұласты. Онда халықаралық байқаулардың лауреаттары, вокалды және хореографиялық топтар, теміржолшылар сарайының өнерпаздары өнер көрсетті. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал елбасының қызметтік көлігі Теміртаудағы тұңғыш президент мұражайына жеткізілді. Музейге экспонат ретінде қойылған қара Mercedes-Benz S600 темір тұлпарын Нұрсұлтан Назарбаев 2005 жылдан бастап пайдаланған. Шетелден арнайы жеткізілген қымбат көліктен басқа көрмеге президенттің өзге де жеке заттары қойылды. Mercedes-Benz S600 көлігі 2005 жылы шетелден тек жоғары лауазымды тұлғалар үшін шығаратын орталықтан арнайы Нұрсұлтан Назарбаев үшін жеткізілген. Оқ өтпейтін темір тұлпарды президент қызметтік мақсат үшін пайдаланған, яғни іс сапарларға да құрметті қонақтарды да дәл осы көлікпен қарсы алатын болған. 5 жылдың ішінде мыңдаған шақырым жүріп өткен көлік бір рет күрделі жөндеуден де өткен екен. Мемлекет басшысының ресми сапарлары барысында шет мемлекет басшылары күтіп алу, шығарып салу деген сияқты жаңағы сондай лауазымды тұлғаларға арнайы дайындаған көліктер паркінен әкелінген көліктердің қатарына жатады. Салмағы 2 тоннадан астам салмағы бар. Бұл көліктің көлемінің өзі 5,5 сантиметр куб. 2005 жылы шыққан арнайы жоғары лауазымды адамдарға лайықталынып, осы Қазақстанға жеткізілген.
Қымбат көліктен бөлек Теміртаудағы тұңғыш президент орталығы тағы 16 экспонатпен толықты. Оның ішінде Нұрсұлтан Назарбаевтың спорттық киімдері, теннис ракеткасы, олимпиада чемпионы Александр Винокуров сыйға тартқан спорттық велосипед бар. Тарихи мәдени мұражайына тапсырылған жәдігердің өзіндік тарихы бар. Мейрамгүл Салқынбаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздігіміздің 27 жылдық мерейтойы қарсаңында Әлия Молдағұлова атындағы дарынды балаларға арналған спорт интернатында конференция өтті. Шараның мақсаты тәуелсіздік жолындағы тарихи оқиғалар мен жеткен жетістіктерді жас ұрпаққа түсіндіру. Сондай-ақ елбасы мақаласындағы маңызды бастамаларды да жастарға жеткізу. Жиынға зиялы қауым өкілдерімен аталған білім ордасының тәрбиеленушілері қатысты. Рухани жаңғыру жолындағы тарих тағылымы конференциясы барысында оқушыларға тәуелсіздіктің оңай жолмен келмегендігі түсіндірілді. Тарихшылар өз кезегінде осы күнге жеткен жетістіктерімізді баяндап берді. Сонымен қатар Ұлы даланың жеті қыры мақаласы да сөз етілді. Осы тәуелсіздік күні ең бір маңызды үлкен кезең деп есептейміз. Сондықтан өсіп келе жатқан жалпы біздің спортшылар ғана емес, Ескіліп жатқан біздің ұл-қыздарымыз тәуелсіздіктің маңызын білу үшін біз арнайы ұйымдастырып өткізгелі отырмыз. Қаламызда ажырасу фактісі азайды, ал бала туу көрсеткіші көбейген, сондай-ақ инвестициялар көлемі де артыпты. Осындай мәліметті статистика департаментінің басшысы мәліметті. Өңірлік коммуникациялар қызметінде ағымдағы жылғы облысымыздың әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіші қорытындыланды. Статистика департаментының басшысы Жанат Садықова өз баяндамасын жақсы көрсеткішпен бастады. Аймағымызда бала туу көрсеткіші 7.6%-ға артқан, балалар өлімі 2.7%-ға төмендеген көрінеді. Сонымен қатар ажырасу фактісі 0.7%-ға азайған. Конференция барысында Қарағанды облысы бойынша халықтың орташа айлық көрсеткіші де айтылды. Среднемесячная номинальная заработная плата одного работника Жыл қорытындысы бойынша Қарағанды облысында орташа есеппен алғанда жалақы көрсеткіші 146.324 теңгені құрады. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 12.4%-ға өскен. Ал орташа есеппен жоғары айлық көрсеткіші 204.553 теңгемен өнеркәсіп жұмыскерлері құрайды. Ең аз айлық көрсеткішін әкімшілік қызметкерлері көрсетіп тұр. Олар орташа есеппен 77.189 теңге жалақы алады. Облыс аумағында жыл басынан бері мыңнан аса тұрғын үй салынған. Сондай-ақ инвестиция көлемі 403.4 миллиард теңгеге артқан. Өнеркәсіп өндірісі бойынша Қарағанды облысы Атырау мен Маңғыстау облысынан кейін үшінші орында тұр. Шолпан Амантай, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл басынан облысымызда мыңнан аса өрт оқиғасы болған. Оның 51-і сауда орындарында тіркелген көрінеді. Осыған байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары ойын-сауық және көпшілік шоғырланатын сауда үйлерінің иелерімен кездесіп, қауіпсіздік шараларын сақтауды ескертті. Ресейдің Кемерово қаласындағы сауда үйінде орын алған қайғылы оқиға әлі көпшіліктің есінде. Осы жағдайдан соң еліміздегі барлық сауда орындарында өртке қарсы тактикалық жаттығу жұмысы жүргізілді. Биыл Қарағандыдағы 187 сауда үйі тексерістен өткен. Қауіпсіз елгенімен ағымдағы жылы 51 сауда орнында өрт болған. Статистика мәліметінше өрттің шығу қаупі мереке күндері басым көрінеді. Әсіресе жаңа жыл қарсаңында шыршалар мен түрлі отшашулар тілсіз жаудың шығуына себеп болады. Мына келе жатқан мерекелерге байланысты өрт қауіпсіздігін сақтауға көп көңіл бөліп соған тоқталып отырық. Сол жайында бүкіл сауда үй орындарының үлкен мекемелерінің басшыларын шақырып, өрт қауіпсіздігін сақтау мақсатында жүргізілетін іс-шараларды түсіндіру, жеткізу. Мына келе жатқан жаңа жыл мерекесі пиротехникалық өнімдерді қалай қолдану керек. Кәсіпкерлер мен төтеншіліктер тілсіз жаудың алдын алуға бағытталған шаралар жоспарын бірлесе отырып қарастырды. Кездесу соңында өзара ынтымақтастықты одан әрі нығайту туралы шешім қабылданды. Сауда орындарының иелері өрт қауіпсіздігін сақтауға және өз қызметкерлеріне сақтық шараларын үйретуге уәде берді. Шолпан Амантай, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бір терезе қағидаты ипотекалық несие беру жүйесіне енгізілді. Қарағандыда 7-20-25 бағдарламасының кабинеті ашылды. Енді тұрғындар қажет несиені бір жерден біле алады. Бұл идея үш банк пен меморандумға қол қойған Евразия Билдинг компаниясына тиесілі.
Арнайы кабинеттің ашылуы ипотекалық несиенің өсуін арттырады, дейді салушылар. Мұнда тұрғындарға жетекші банктардың өкілдері Сбербанк, Халық банкі және Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі кеңес береді. Осының барлығы адамдарға ыңғайлы болу үшін жасалған. Бұл идеяны жергілікті атқарушы органдар мен банктерге Евразия Билдинг компаниясы ұсынды. Яғни сату бөліміне келіп, өзіңіз ипотекаға алғыңыз келген үйді таңдайсыз. Ал банкпен келісім шартқа отыру үшін әрі-бері сандалмайсыз. Әзірге қолдау білдірген үш банк, олардың қатарында Сбербанк те бар. Бұл өте ыңғайлы. Мәселен, бір жерге келіп, өзіңе қажетті нәрселерді жүзеге асырып, керекті пәтерін таңдап, несие қажеттілігін біліп кетеді. Яғни, бұл біріншіден уақытты үнемдейді және 7-20-25 бағдарламасының жүзеге асуын көрсетеді. Қазіргі таңда бізге 10 өтінім келіп түсті. Әзірге оның 3-і мақұлданды, ал қалғаны қаралу үстінде. Бүгінде Евразия Билдинг компаниясы 10 үй салуда, олардың 4-і құрылысын жақын арада аяқтауды жоспарлап отыр. Ал келесі жылы облыстың 3 банкімен қол қойылған меморандум аясында 8-ден астам жаңа пәтер иелерін табады. 10 үй салып жатырмыз. 10 үйдің 4-і аяқталуға келіп жатыр. Сол енді сатып алатын жақындағы тұрғындарға біз банктармен бірге ипотека жасау, ипотека беру жағдайын ыңғайластыруын бүгін шарасын өткіздік. 7-20-25 бағдарламасы, баспана бағдарламасы және де әрбір сатып алатын адамға бірінші салымды 20%-дан жоғарылатпайтын меморандум қол қойдық. Сондықтан банктар сатып алатын біздің тұрғындарға барлық қонай жайлығын бүгін осы центрде көрсетеді. 7-20-25 ипотекалық несиелеу кабинетіні ашылуына Нұр Отан партиясы мүшелері де қатысты. Олар аталмыш бағдарламаның орындалуын бақылайтын болады. Сондай-ақ банктердің ашық, тиімді әрі тез жұмыс істеуін қадағалайды. Ажырқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтыған бүгінгі арнамыз келіп шыққан ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 4606-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.